Сейчас достаточно веских оснований полагать, что совершено бытовое насилие. И тогда будет собран административный материал, независимо от вашего волеизъявления. И семейный дебошир, то есть правонарушение, будет привлечен в строгую административную ответственность. Петропавлда Париж коммунасы деген көше бар. Сондағы бір үйге тәртіп сақшылары бил 3 рет барыпты. Үйдің отағасы үнемі жанжал шығарып, зайыбына қол көтереді екен. Соның өзінде 33 жастағы қала тұрғыны арыз жазудан бас тартқан. Себебі отбасын сақтап қалғысы келген. Айта кетерлік жайт, шілденің бірінен бастап Қазақстан Республикасы әкімшілік құқық бұзушылық туралы кодексіндегі отбасылық тұрмыстық зорлық-зомбылыққа қатысты өзгерістер күшіне енді. Жанжалдасқан ерлі зайыпты бұдан былай сотта жылына бір-ақ рет татуласа алады. Бұрын арыз жазылған жағдайда біз әкімшілік хаттама толтыратынбыз. Алайда тараптардың татуласуына, не болмаса жәбірленушінің өз жауаптарын ауыстыруына байланысты, олардың жартысына жуығы сотта тоқтатылады. Ал қазіргі уақытта арыз қажет емес. Бейне жазбалар мен көршілердің айғақтары жеткілікті. Полиция учаскелік инспекторы баянатпен тіркеп, іс материалын сотқа жібереді. Бұл жәбірленушіге жасалатын психологиялық қысымның қатал тәжірибесін мүлдем тоқтатуға мүмкіндік береді. Жыл басынан бері өңірде 800-ден астам тұрмысты құқық бұзушылық тіркелді. Оның ішінде 100-ге жуық айыпты адам ескерту алса, 200-ден астамы әкімшілік қамауға алынып, 17-сіне айыппұл салынды. Гүлден Сембаева, облыстық полиция департаменті баспасөз қызметінің көмегімен әзірленді.